Бұл біздің ауылдың жігіті. Жігер деген сыныптасының інісі Аюка. Ауыл қалай, аман есен ба? Иә, аман есен. Ауылда көрмейсің ғой. Сол қалаға оқуға барған. Сол қала дұрыс ұнамайды маған. Ауылға да қашып кеткім келеді. О, ауыл деген тамаша ғой. Иә. Рахат қой ауыл деген. Иә. Сол сіздің сыныптасыңыз түсінбейді ғой соны. Аға, ауылға жетіп қалдық па? Иә, жетіп қалдық міне, мына жерде. Алақай. Әже! Амансыздар ма? Балапан дәлім келіпті ғой. Құлымтынам сұрыс. Қалдарым қалай? Қалайсыз қалайыз ғой? Ақылдым мен. Әже, ата, мен сіздерді қатты сағындым. Тәтті көздері қамыр сақ. Қамыр? Ой, бұл, бұтып кеттім ғой қамырымды. Әне, апаңның есіне қамырын салып берген жақсы болды ғой. Жаным әшейін. Ой, сендер көлікпен келеміз деп, атпен келіндерің қалай? Көлік бұзылып қалды ғой, әке. Ой, мен саған баяғыда айттым осы көлікті саттым. Ой, әке, бүгін ұрыспай қойыншы, оныстан өзім сатайын ба деп жүрген ол көлікті. Шашат жер өзі. Ой, оны бөлшектеп сатасың ба, қайтып сатасың, бірден келіп сатып құтыл бұдан. Сатамын. Ой, айтса оқпайсыңдар. Ол есік көлік қойынды ол. Амен әкем, бірге келгенде екен. Көзі бақырайған ақылдым менің. Әмина ана лагерге кетті дей ма? Иә, лагерде ғой қазір. Иә, Амина әпке жақсы оқыған үшін жақсы оқитындардың лагеріне кетіп қалды. Ух, жаным. Өзіме тартқан ғой, өзіме тартқан. Бір-бірлеріңізді мақтап болған жарсыз. Иә. Ішке қарай керек. Жүр ғой. Иә. Әке ана көлік болмады сол. О, Аюкаң жетіпті ғой, жаным сол. Мен қызым ауылға жетіпті. Құтты болсын. Маған ернімнің түсі ұнамай тұр. Басқаға бойып бер. Айтубай. Мен шаршадым болды. Мен кетем жұмыстан. Рахмет. Болмайды болды. Қыс. Қой, Аминаш, мен хабарласай. Алло, Аминаш. Қалайсың? Лагер ұнады ма? И жаным сол. О, сәлем қыздар. Менің атым Амина. Назым. Дана. Сендер кеше келдіңдер ме? Жоқ, біздің келгенімізге 2-3 күн болды. Және де мына төсекті, сосын мына төсекті біз алдық. Сен ана шеттегі төсекке жайғаса бер. Жарайды, рахмет. Негіз маған қайда жатсам да маңызды емес. Ең басы осы лагерде жазды демалысымды керемет өткізсем болды. Қайда? Мына лагерде ешқандай жағдай жоқ. Жуынатын жерді көрсең, шошисың. Атанам жазғы демалысты Дубайға барайық дегенде бас тартып, осылай келгеніме өкініп отырмын. Сау басыма сақина тілеп алдым десеңші. Ха-ха-ха, өте күлкілі. Саған күлкілі, ал мен жылағым кеп тұр. Енді жылайтындай нәрсеміз ғой. Қыздар. Қыздар шынымен де ренжіп қалдыңдар ма? Қызық екен. Аюка, алтыным, теңгелет деген соң, нақұрттарды саған арнап жасадым. Тәңірден сиыр сауып, сүтін сепаратордан өткізіп, өте дәмді қаймақ жасап қойдым, оны да жеп көр. Әдемі тоқаштарды да пісіріп қойдым өз қолыммен илеп. Рахмет. Сосын әжің мына тосаптарды өзі қайнатып, таңғурайды да өз терді. Мәссаған әже, қолыңыздан келмейтіні жоқ қой, мүмкін кәмпетті де өзіңіз жасаңыз. Жоқ, енді кәмпетті көрмен. Ой, әжіңе сазалар емес па, кәмпетті де өз шығарады. Тәп-тәтті екен. Құрт деген қышқыл болады ғой, Аюка. Аюка, ала ғой. Аға, қызықсыз, қышқыл екен білем ғой. Енді дәл қып қышқыл деп айтпайтын шығармын. Әже, мұна құртты қалай жасадыңыз? Қалай айтсам екен, бұл құрттарды мен
әжемнің айтуымен жасадым. Сонда әжені жеретті ме? Иә. Сен үйренің келеме, саған да үйретейін. Иә, алақай. Мен де сіздің балаңыз мұл, апа бір тамақ шеп отыр, дәм ауыз істейді деп айтып қойсаңшы, мен де білем. Еркелетіп қойсаңшы, сонда. Дұрыс айтады, дұрыс айтады. Ой, алтыным. Еркет отай балам, сен де же ғой, ас болсын. Сонда құрт жасап үйрендің ба? Жоқ, қолым тимеді. Есенің сонда қолың тимейтіндей. Менің бар уақытым малды зерттеумен өтті. Олар туралы не біліп келдің? Тұра тұршы, дастархан тақырыбын аяқтайында. Сөйтіп, мен әжемнің тап-тапты тамақтарын армансыз жедім. Туф, Айока, қарным ашып кетті ғой. Тұра тұрындар, мен сендерге атамның алмаларын айтпамын ғой. Мына алмалардың тура аяна келген кезде піскенін қарашы. Жақсы болды. Аянама алма жинап берейін. Қып қызыларынан жинайыншы. Бірақ аяна бұл алманы құрты бар екен деп жемей қоймаса болды ғой. Ой, бұл! Бағана аяна лақты зауды көрем деп еді ғой, оны мүлден ұмыт кетіппін ғой әуелі. Қой, барып аянаның төрттілік малмен таныстырайын. Әй, балам, өзім көріп отырғандай, әбден шаршадым. Ана өрістен қазір сиыр келеді. Онда сауы керек. Мә, апа, тағы да үйлен деп бастайын деп тұрсың ба? Әңгімені ашығы. Әрине, оны өзің де біліп отырсың ғой. Болды, апа, осы жыл үйленемін. Нақты шешім қабылдадым. Қашан? Осы жылы, апа. Кәдімгі үйленемін деп шешім қабылдадым. Тағы да ұмытып кетпейсің бе? Жоқ, ұмыт. Мен көлік жөндеп қайтайын, е? Балалар келіп тұрады. Бір-екі балаларды шақырған едім ғой. Енді ұмытып кетпей жөнеге айтамын. Қазір, апа. Сәлем, жаным. Қалың қалай? Сәлем. Сен кімсің? Менің есімім Аяна. Осы үйдің жиен немересімін. Алақай, менімен ойнайсың ғой енді, е? Әрине ойнаймын. Күнім ол күнмен сөйлесіп жатсым. Ата, лақпен танысып жатырмын. Ой, бәрекелді, оның жақсы екен. Осы лақты саған арнадым. Осыны алып кет қалаға. Ата, мен қалай алып кетемін, мен қалада лақты ұстай алмаймын ғой. Ендіше, үлкейгенше осында тұра берсін. Келген сайын ойнап тұрасың. Рахмет, ата. Ой-ой, сиыр келіп жатыр екен, бұзау ем қоят. Әжең күтіп отыр мені. Жарайды, ал мен лақпен ойнай тұрамын. Ал, заттарын бәрін алдым, енді жұмысқа кірісейін. О, мына қабырғаға Айоканың жануарларын суретін салғызам. Оғаннан бірге, суретшін жалдайын ғой. О, ал мына бұрышқа Айоканың жануарлары тұратын болды. Дұрыс. Мына терезеге. Егош, адам жалдау керек. Мынаның бәрін қалай үлгіремін өзім? Бір айдың ішінде. Бұл жалдаған адам жақсы болса болды енді. Мына жігіт. Алло? Ай. Хабарланды бойынша ғой, хабарланды. Мен сізге алдында хабарласқан едім, есіңізде ме? Шөре-шөре лағым, тентек болма шырағым. Секен деме демін дал, селтен деме құлағым. Мен туралы ғой мынау. Я, мен тек осындай тақпақтарды білемін, басқа ақпараттарды білмеймін. Ендеше тыңда, Яна. Бізді 6 айға дейін лақ деп атайды. Сосын өскен соң ешкі боламыз. Біз ойнағанды, секіргенді жақсы көреміз.
Бізді адамдар шөре-шөре деп шақырады. Лақтардың мүздері көп кішкентай болады. Бізді адамдар секендеген ерке дейді. Ал біздің ағаларымызды серке дейді. Менің де білетінім осы ғана Аяна. Рахмет, лағым. Сен бар ғой, мені Аяна деме, Айока десем болады. Себебі барлығы мені Айока деп таныйды. Онда мағанда ат қой перші. Онда сенің атын бүгіннен бастап аппағым болады. Ме. Жаным менің аппағым.